авторлық құқық интернеттегі авторлық құқық немесе плагиат деген тақырыптарға осы ұғымдар бойынша бөлімнің тапсырмасы төменде берілген тақырыптар бойынша шағын зерттеу жұмысын ұсындыды. Зерттеу жұмысының нәтижесі ретінде 4 слайдтан тұратын презентация жаса. Зерттеу тақырыбы берілген Қазақстандағы авторлық құқық мәселелері дейді. Және сұрақтар мен іздену бағыттары, яғни бізде 4 сұрақ берілген, сәйкесінше осы бойынша іздену бағыттары көрсетілген. Қазақстандағы авторлық құқық мәселелері деген тақырыпта презентация болса, оның 4 сұрағы 4 слайдта жасауға болады. Біріншісі, еліміздегі авторлық құқықты қорғау заңнамалары. Екінші, авторлық құқықпен қорғалмайтын туындылар. Зияткерлік меншік дегенде авторлық құқықты бұзудан және плагиаттан келетін залалдар қандай? Жалпы тақырыпты құру барысында осы тақырыпқа болғандықтан көп нәрсені ескеруіміз керек және соны біз өзіміздің жасаған презентациямызда, яғни зерттеліп отырған жұмысымызда көрсетуіміз қажет. Бірінші тапсырма не істеу керек? Бұл жерде слайд құру дейді, яғни 4 слайдтан тұратын презентация құру дейді. Презентацияны құру үшін білеміз, біз PowerPoint деген бағдарламаны қолданамыз. Ол бағдарламада презентация құрмас бұрын, бізде зерттеуге белгілі бір тақырып берілгендіктен, осы тақырыпты интернетте ақпаратты алу арқылы біз зерттеп алуымыз керек, содан кейін барып презентация құруымыз керек. Жалпы бұл тапсырманы орындау үшін мен сіздерге жолын көрсетемін, ары қарай өздеріңіз орындайсыз. PowerPoint деген мынандай бағдарлама, білеміз иә, бағдарламаны жүктегенде біз сол жақта макетін көреміз, оң жақта жұмыс істеу ортасы. Және осы жерде слайдтар құруға болады. Слайдты құрудың бірнеше жолы бар, мысалға мынау кнопканы бассақ болады, яғни екінші слайд құрылды иә, немесе мынау кнопканы басып түрін таңдасақ болады, қандай түрі керек. Мысалға дайын макеттер берілген, соның қайсысы қажет сол бойынша қойып біз слайдты құра аламыз. Немесе осы жерде тышқанның оң жақ батырмасын басу арқылы және осы жерде команда бар создать слайд деген, соны таңдау арқылы. Мысалға міне бізде 4 слайд бірден құрылды, енді осыны толтырып жасап шықсақ ол бізде презентация деп аталады. Жалпы PowerPoint-та жұмыс істеудің жолдарын білесіздер, сондықтан бұл қиындық тудырмайды деп ойлаймын. Бағдарламаны үй тапсырмасын орындау барысын жалпы мен сіздерге тек жолын сілтеп қалай орындауға болатынын көрсетемін, ал тақырып зерттеуге берілгендіктен өздеріңіз зерттеп әрі қарай толықтыруларыңыз керек. Әрине егер де сізге осы мен көрсеткен ақпарат сол жеткілікті деп есептесеңіз, онда осы бойынша жасап шықсаңыз болады. Немесе өзіңіз толықтырып зерттеп сол бойынша сәйкес өзіңіз әдемі жақсы презентация жасауыңызға болады. Зерттеуге берілгендіктен бұл тақырыптарды біз интернетте немесе оқулықтарда, кітаптарда алып ақпараттарды зерттеп, содан қорытындылап барып өзіміз осы тапсырманы орындауымыз керек. Жалпы Қазақстандағы авторлық құқық мәселелері дейді және еліміздегі авторлық құқықты қорғау заңнамалары дейді. Біз егер осы өзіміздің оқулығымызға жүгінетін болсақ, оқулықта мынандай нәрсе бар. Қараңыздар, біздің елімізде авторлық құқық мәселесіне ерекше мән беріледі. Қазақстанның заңнамасы бойынша интернет желісінде авторлардың құқығын бұзғаны үшін жауапқа тарту көзделген дейді. Авторлық құқықтар және сабақтас құқықтар туралы Қазақстан Республикасының 96 жылғы 13 маусымдағы заңында авторлық құқықты және сабақтас құқықтарды қорғау көзделген дейді. Яғни мысалға ешқайдан іздемей-ақ осы ақпараттың өзін белгілі бір ақпарат ретінде біз презентациямызға қойсақ болады. Ол үшін мысалға презентациямызда жайып, біріншіде бізде заголовок слайды дегенде тақырыбымызды жазып, келесі жерде мысалға осы ақпаратты қоюға болады. Әрі қарай бұл жерде бұны үлкейтіп кішірейту деген нәрселерді білесіздер, орнын қозғау, шрифтің көлемін өзгерту деген сияқты нәрселерді өзіміз қосымша жасаймыз. Мысалға мен ақпаратты алдым, бұл жерде шрифт көлемі сәл төмен болып тұр, маған толық әдемі көрінген ақпарат керек болса, онда мен оның көлемін өзгерте аламын. Заголовок слайды деген жерге мысалға біздің тақырыбымыз берілгенде, үй тапсырмасында міне Қазақстандағы авторлық мәселелер дейді. Осы тақырыпты көшіріп алып,
презентациямызға қойсақ болады. Міне, педагогик слайда дегенге барамыз. Ташканның оң жақ батырмасын басамыз да, параметр ставки деген осын қоямыз. Міне, Қазақстандағы авторлық құқық мәселелері, егер де түсін өзгерткіңіз келсе, гарнитура дейді, мысалға өзгерткіңіз келсе, осының барлығын өздеріңіз сәйкесінше жасауға болады. Мысалға жирный шрифт дейді, толыққанды мәселе. Шрифтің түрі көрсетілу керек. Осы ретте ақпараттарды қойсаңыз болады. Бұдан басқа да, мысалға, әрбетте біз өзімізге қажетті ақпаратты орнастырамыз. Ол үшін қалай жасаймыз? Мысалға, зерттеу сұрақтары мен іздену бағыттары берілген ғой. Сәйкесінше осы бойынша, мысалға, еліміздегі авторлық құқықты қорғау заңнамалары деген жерге жаңағы заңнаманы бірден жазып кетсек болады. Түсінікті осы сұрақ келіп тұр. Немесе тура осыны көшіріп аласыздар да, интернет желісінде, яғни кез келген браузерді ашасыздар. Сол интернет желісінде мынау строка поиска, мынау поисковик деп айтамыз. Осы жерге қою арқылы міне Enter-ді басамыз, жазамыз да тақырыпты. Сосын осы жерде іздейміз. Бізге бірнеше варианттар ұсынылуы мүмкін, мен көріп тұрсыздар, иә. Осының ішінен қажетті ақпаратты оқисыздар. Барлығын оқу арқылы оқып шыққаннан кейін барып сіздер қорытындылайсыздар. Содан кейін сол қорытындыңызды өзіңіздің презентацияңызға жазсаңыз болады. Міне, құқықты қорғау туралы заң жобасы дейді. Авторлық құқық әділет сайтында міне қандай не бар, не берілген. Осы мысалға заң туралы оқып, осының ішінен кейбір бір баптарын алып жазып қойсаңыздар болады. Мысалға заңда пайдаланатын негізгі құқықтар деп басталып тұр. Осыдан бастап мына жерде жалпы заңның өзі қандай бабында жазылған, ол нені білдіреді деген сияқты, мысалға сабақтас туралы заңдар дейді, неден тұратынын жазған, халықаралық шарттар. Енді міне қараңыздар, екінші тарауда авторлық құқық деген белгі бар. Осы жерде мысалға Қазақстан Республикасының аумағында жарияланған, не жарияланбаған, бірақ авторлардың немесе олардың құқықтық мұрагерлерінің азаматтығына қарамастан Қазақстан Республикасының аумағында қандай да болсын объективті нысанда болатын туындыларға қолданады. Яғни осы құқықтың қолдану аясы туралы. Осының барлығын оқып шығып, белгілі бір-екі сөйлемнен тұратын қорытынды нәтижесіңіз болады. Авторлық құқық объектісі дегенімізде сол туралы жазылған. Яғни осыны толығымен зерттеп шықсаңыздар болады. Міне алысқа кетпей, мысалы авторлық құқық объектілер болып табылатын туындылар. Немесе осы болып табылмайтын туындылар. Біздің сұрағымызға қарайықшы, мысалға біздің тапсырмамызда міне қорғалмайтын туындылар дейді. Осыны біз осы жерден тауып алсақ болады. Осының ішінде болуы мүмкін, иә. Ол болса не жататынын табамыз. Мысалға бірінші жағдайда мен өзімнің презентациямдағы мынау жазылғанды сәйкестеп танып осыны қалдыра салсам болады. Онда бірден екінші сұрақ деуге болады. Мысалға авторлық құқықпен қорғалмайтын туындылар. Яғни не нәрсені авторлық құқықпен қорғап қоюға мүмкіншілігіміз жоқ. Соған жазамыз. Яғни мысалға келесі бір вкладканы ашып, осы сөзімді жазамын. Іздеп отырған нәрсемді Enter-ді басып, міне объектілер болып табылатын туындылар дейді. Бұл жаңағы жаңның ішіндегі нәрсе. Ал бізге табылмайтын нәрселерді іздеп көру керек. Так, жаңағы заңымыздың өзін ашып қарап көрейік. Мүмкін соның ішінде де болуы мүмкін. Так, объектілері болып табылатын туындылар дейді. Міне қараңыздар, 8-ші бап екен. Авторлық құқық объектілері болмайтын туындылар. Мыналар авторлық құқық объектілері болмайды дейді. Яғни міне мыналардың барлығы жатады. Олай болса не істейміз? Мысалға осы бетінде көшіріп ала аламыз. Қараңыздар балалар, мынау әділет заң.кз сайтынан алып жатырмыз, иә. Осыны ескереміз. Содан кейін мына жерге мысалға тақырыбын қазір жазамыз. Оғанға дейін мына жерде мысалға мынандай ақпарат жазып кетсеңіздер болады. Қазақстан Республикасының, мен қысқартып жазамын уақыт алмас үшін, Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес 8-ші бапта, так, мына жерде 8 деген көрсетілген деп жазамызда, мысалға мына жерге Ctrl-V деп жаңа көшіріп әкелген материалымызды қоя салдық. Міне 8-ші бапта объектілер болмайтын туындылар көрсетілген. Ал тақырыпша ретінде бұл жерде сіздер мына мәселені қойсаңыздар болады. Мысалға авторлық құқықтың қорғалмайтын.
копировать здесь презентациями. А сейчас заголовок слайдин осы жерге қоя саласыз. Яғни 8-ші бапқа сәйкес. Енді қараңыздар. Бұл жерде өзіміз біз авторлық құқық және плагиат деген тақырыпты өтіп жатырмыз ғой. Сондықтан мына жерде сілтеме қоюымыз керек. Мысалға осы жерде авторлық құқық осы бізде сайтқа ссылка болу керек. Ол үшін не істейміз? Біз жаңағы ақпаратты көшіріп алған сайтқа барамыз, міне мынау. Осы сайтты ссылка дейді, осы сілтемені көшіріп алып келеміз. Содан кейін презентациямызды ашамыз да, мынау сөзге немесе мына 8-ші бап дегенге кез келгеніне сілтеме қойсақ болады. Мен толығымен жолға қоям. Сондықтан осына басамыз да, тышқанның оң жағын бассақ, бізде гиперссылка деген болады. Мындай экранда мен сіздерге көрсете алмадым, олай болса вставка арқылы көрсетейін. Вставкаға кіресіздер, міне ссылки дегенде гиперссылканы таңдаймыз. Осы ашылған бетте, мына қараңыздар, файлым веб-страница дейді, міне адрес деп тұр ғой. Осы жерге жаңағы сайттың адресін көшіріп алған сайттың адресін қоям. Окейді басам. Кейін мынау сілтеме болады міне. Мен егер де осыны осы жолға апарып, Ctrl-ды басу арқылы мынаны басатын болсам, осы сілтемеге өтем. Яғни осы сілтеме арқылы жаңағы заң жазылған әділет заң кезет сайтына өте аламын. Яғни мен сілтеме жасау арқылы сол жердегі заңның үзіндісін алғанымды көрсетіп тұрмын. Яғни бұл жерде мен өзімнің презентациямда мәліметті қолданған кезде авторлық құқықты бұзып тұрған жоқпын. Сілтеме өткені бар. Осылай ретпен жасайсыздар. Келесі тақырыпта мысалға қараймыз, иә, тапсырмамызда не берілген. Зияткерлік меншік деген не? Осыны да іздейміз, зерттейміз, оқимыз, бірнеше мақаланы оқу керексіздер. Содан кейін қорытынды жасайсыздар. Мен бұл үй тапсырмасынан жай ғана нұсқаулық болғандықтан тек сіздерге жасау жолын көрсетіп жатырмыз. Өздеріңіз осыны оқисыздар. Мен қараңыздар, Википедияда тұр екен, зияткерлік меншік деген не екен. Оны ашып көреміз. Егер де бұл жерде ақпарат толық болмауы мүмкін, балалар, ескеріңіздер. Сондықтан бұл нәрселерді бірден көшіріп алмаймыз. Мына қараңыз, Википедияда дайын зияткерлік меншік азаматтық мүліктік құқықтарын саны жеке меншік, жеке немесе ұжымдық зияткерлік еңбектің нәтижелерін айрықша меншік дейді. Зияткерлік меншік материалды емес игілікке жатады, ол біреудің меншігіне берілмейді және тек құқық иесінің келісімімен ғана пайдаланады. И оған не жататындар келген. Осының барлығын көшіріп алып, біз мысалға қолдансақ болады. Немесе өзіміз осыны оқып шыққан соң талдау жасап, өз сөзімізбен жазсақ болады. Ескеретін нәрсе балалар, өз сөздеріңізбен жазсаңыздар, онда сіздерге сілтеме қойдың қажеті жоқ. Ал мен нақты осы жағдайда мен не істеп тұрмын? Бұны алып көшіріп тұрмын. Көшіріп алып тұрмын, сондықтан менде міндетті түрде мысалға зияткерлік меншік дегенге сілтеме қоямын. Өйткені мен сіздерге тек нұсқаулық ретінде көрсетіп жатқандықтан ешқандай қорытындылап отыруға уақыт жоғалтпаймын, сондықтан тек көшіріп жатырмын. Көшіру барысында менде міндетті түрде сайтқа, яғни ақпаратты алған жерге сілтеме болуы тиіс. Ол үшін мына зияткерлік меншік дегенді белгілеймін де, жаңағы жолмен вставка, ссылки, гиперссылкаға кіремін де, мына жерге Википедиядан алдым ба, яғни Википедиядағы осы жоғарыда тұрған мен белгіледім, ол осыны көшіріп аламын. Мысалы, оң жағын басып копировать дейсіз. Содан кейін презентацияға мына жерге адрес деген жерге вставить дейсіз. Окейді басасыз, сізде мына зияткерлік меншік деген сайтқа бірден сілтеме тұр. Сонымен қатар тақырыбын жазу үшін мынаны көшіріп аламын. Осыны көшіріп аламын да бұны презентацияма заголовок слайда екінде қоя саламын. Міне, осы түрде мен сіздерге үш сұрақ бойынша талдау жасадым. Және оны көрсетіп қойдым. Төртінші сұрақты өздеріңіз талдап, авторлық құқықты бұзудан және плагиаттан келетін залалдар қалай? Жаңағы заңның ішінен оқып алып, өз сөздеріңізбен жазсаңыздар болады. Тапсырманы орындау барысында жалпы мен сіздерге көрсеткен ақпаратты қалай іздейміз, яғни берілген тапсырма бойынша мысалға қалай зерттеу керек екен жолдарын көрсеттім. Презентацияны жалпы білесіздер, бірақ еске түсіріп кетейін және бір мәселелерді көрсеткенде мысалға әдемі көріну үшін, қандай да бір ақпарат түсінікті болу үшін, егер талап бойынша мысалға қандай да бір нәрсе қолдану керек болса, мынау біздің берілген тақырыптарымызға анимация немесе переход, яғни слайдтан слайдқа өту жолдарын көрсету керек болатын болса, онда біз мына переход
және анимация деген вкладкаларды қолдануамыз. Переход деген жерде бір слайдтан екінші слайдқа өткенде қалай өзгереді. Мысалға, мынандай болса, қараңыздар, осы слайдқа өткен кезде міне былай көрсетіледі. Выцветание дейді, міне, көрдіңіз ба? Жоқ, жарық болып пайда болды, жоқ болып тұрып пайда болды. Мына жерде бірнеше түрі бар. Кез келгенін қойсаңыз болады. Қараңыздар, трещина деген таңдайықшы, эффекті қандай болады. Келесіне өтесіз, мысалға, осыны біреуін қойып бәріне қолдансаңыздар болады, немесе әр қайсына жеке-жеке қолдансаңыз болады. Ол үшін мына жерге кіру арқылы, мысалға, өзіміз қайсы ұнайды, соны таңдаймыз. Бұл бір слайдтан екінші слайдқа өту переходы. Көрдіңіздер ғой. Яғни мен мысалы просмотрды басқанда түс көреміз. Бұл қалай пайда болады? Осы слайдыңыз қалай пайда болады? Яғни бір слайдтан бір слайдқа өту. Түсінікті ғой. Егер бірінші қолданған, немесе кез келген бір қолданған переходыңыз бәріне қолдану керек болса, мына жерде применить тапсем деген баса саласыз, оңай бәріне бірден шығады. Сосын мына жерде по щелчку деген алып тастайсыз да, после қойсаңыз өз автоматты түрде өзгеріп тұрады. По щелчку деген бір слайдтан бір слайдқа өту үшін сізге үнемі басып отыру керек. Яғни тышқанды шертіп отыру керек. Сіз қараңыз. Яғни тышқанды шерткенде ғана ол келесіне өтіп отырады. Осы жағдайды ескеріңіз. Яғни бұл бізде бір парақтан бір параққа өту болып табылды. Сонымен қатар мына заголовоктарда өзінің пайда болу реті бар. Ол үшін анимацияға кіресіздер. Добавить анимацию деп, мысалға, возникновение. Пайда болады. Немесе появление. То есть әртүрлі түрлері бар, оның настройкалары бар. Бұғанға дейін білесіздер, сондықтан мен тек бір екеуін ғана сіздерге көрсетіп кетемін. Міне. Оны даже по словам, яғни жеке-жеке бір сөздермен шығу сияқты настройкаларын өздеріңіз көрсеңіз болады. Фонмен жұмыс жасай аласыздар деп ойлаймын. Формат фонын таңдайсыздар да, осы жерде түрін қоясыз. Мысалы, градиентный заливка. Көрсеңіздер ғой, иә. Градиентный заливканы құрғанның өзінде де түстерін таңдауға болады. Мысалға, ақ түстен сұр түске, сұр түстен көк түске деген сияқты кез келген өзіңіз ұнатқан түстеріңізді қойсаңыз болады. Немесе, қажет болмаса, онда жалпы вообще түсті алып тастауыңыз болады. Яғни заливка жоқ дегенді көп келтіресіз. Мына сплошная заливкада ақ тұрып, кез келген бір түсті таңдасаңыз сол түс болады сізге. Түсінікті ғой, иә? Осылай өздеріңіз презентацияны дұрыстап құрыңыздар. Жалпы үй тапсырмасын орындау түсінікті болды деп ойлаймын. Сондықтан мұқият қарап, өздеріңіз зерттеп. Ескеретін екі жағдай ғана бар. Мен сіздерге қайталап айтайын. Егер мен сияқты ақпаратты тура ешбір өзгеріс көшіріп әкеп презентацияңыз қойсаңыздар, міндетті түрде сол сайтқа ақпаратты қайдан алдыңыз, сол сайтқа сілтеме қойыңыздар. Ал егер де оқып шығып, өз сөздеріңізбен қорытындылап, мысалға жазсаңыздар, иә, зияткерлік меншік деген мынандай ұғымды білдіреді, оған мынандай жатуы мүмкін деген сияқты өз сөздеріңізбен қорытындылап жазсаңыздар, онда сілтеме қоймауға болады. Жақсы, үй тапсырманы орындауда сіздерге сәттілік тілеймін. Осымен видеоны аяқтаймыз.